Ақтауда қазақ боксының атасы Шоқыр Бөлтегұлын еске алу арналған 10-шы халықаралық турнир басталды. Оған Қазақстан, Ресей, Өзбекстан, Польша, Грузия, Финляндия мен Монголия сияқты 15 елден 200-ге жуық спортшы қатысады. Маңғыстауда туып өскен Шоқыр Бөлтегұлы елімізде боксты дамытуды қолға алған алғашқы қазақ. Ол Асқар Құлыбаев, Мақсат Омаров, Әбдісалтан Нұрмаханов сынды белгілі былғары қолғап шеберлерін тәрбиелеген. Турнир аясында Ермахан Ибраимов, Бахтияр Артаев, Қанат Ислам, Әділбек Ниязымбетов бастаған чемпиондар ашық жаттығумен шеберлік сабақтарын өткізіп, тәжірибелерімен бөліседі.